Шығыс Қазақстанда 50-ден аса адам алаяқтың құрығына түсіп сан соғып қалды. Өскеменнің іргесіндегі Шығыс кентінің тұрғындары ауылдастарына алданып, оған банктен ақша алып берген. Айтуларынша, алаяқтың банкте сыбайласы болған. Сөйтіп арбауына іліккен әр тұрғынға 300 мыңнан миллион теңгеге дейін бірнеше мәрте несие рәсімдеткен. Аз уақыт ішінде ақшаларын еселеп қайтарып беремін деп уәде еткен әйел осылайша талай адамды тақырға отырғызды. Ал оңбай алданып қалған азаматтардың бірнеше айдан бері қарыздары өтелмек түгіл үстеме пайыздары өсіп келеді. Мен екі рет кредитке кіргізіп кетіп отыр ғой. 380 мың бір, 360 мың бір. Арт-артынан екі күнде. Күйеуімнің атында 10 кредитке кіргізіп тастаған. 1 700 000 мың әперді. Күйеуім бір емес, үш рет алып берді. Қазіргі уақытта бұл азаматша тұтқында. Полиция қызметкерлері бұл істер бойынша толыққанды соталды тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Қазіргі уақытта тергеу амалдары аяқталу кезеңіне жақындап қалды. Соталды тергеу амалдары аяқталғаннан кейін заңды процессуалды шешім қабылданып, іс сотқа жөнелтілетін болады.